Я мусульман. Жаңа пост, жаңа пост, жаңа пост арнада. Жаңа вайн, жаңа видео, лайк, коммент қайда? Наконец-то этот год закончится. Три, два, один. Мына жер ыстық болып кетті ме? Шешін. Яғни кардиганыңды шеш. Жоқ, шешпеймін. Алты ақ күн қалды. Алты. Дүйші. Я. Алты ақ күн. Алты ақ күн. Білем. Айнұра, жаным, бүгіннен бастап жүрмей ақ қояйықшы. Түсінші, мен саған лайықты емеспін. Бүгіннен бастап дос болып қалайықшы. Пошел нахуй! Сіздер менің кім екенімді білмейтін сияқтысыздар. Біліп тұрмыз, иә. Сіз енді Онда жұмыртқа тұрсам бола ма? Өзіміз ғой. Шошшы, жұмыртқа. Watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, babe. Bring the action. When you hear this in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we up in the club. Мен бармын ғой. А, ойбай. Біздің қолымыздың ебі де жоқ қой. Қолының ебі жоқ адамдар болады ғой. Қалай түсіндірсе екен? Анау ұстаған балапанын өлтіріп қоятын, жүректің суретін салған кезде бір жағын дәу қылып қоятын, қағаздан самолет ұстай келген кезде өмір ұшпайтын, циркульді айналдырған кезде бастаған жеріне ұшы келмей қалатын. Адам тұрмайтын аралға өзіңізбен бірге қандай үш затты алып барар едіңіз? Ол жаққа барса, по-любому өлетін шығарсың енді. Сол бір қызық нәрселер алып кету керек қой. Мен наушникпен, наушник, сосын батарейкасы бітпейтін бір плеер, сосын бір қызды алып кететін едім десең, қызды зат қылып жіберген ба сен? Бүйт, екі қызды ал да, мен алып кет. Мен бастап тек салиқалы әңгіме айтамын. Осы түсінбейтінім бар ғой, кезінде қатты ішкен кісілер неге соңында молда болып кетеді? Иә, мен де түсінбеймін. Осы кезінде қатты қыдырған қыздар кейін жақсы шеше болып кетеді ғой. Иә, ана гив конкурс ойнатқандар кейін қайырымдылықпен айналысып кетеді ғой. А, үшке оқитындарың бастық болып кететін сияқты ғой. Братан, үйленейін деп жатырмын ғой. Е, дұрыс. Қалың малға 3 миллион сұрап жатыр қыз, бірақ. 3 миллион? Е, 3 миллионға тридцатка аламын ғой мен, ішінде новый қатынымен, екі үш баласымен. Ты че, махаться будешь со мной? Ой-бой, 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 ой-бой. Одиноко, одинокий одиночка. Ну, зато я очень красивый. Ескертіп қояйын, жайыңа жүр. Ит жоқта сиыр үреді деген не? На! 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 Е, бағана бері не айтып тұрмын сендерге? Ішсең, арағыңды өзің іш. Дүйсен ішпейді. Е, мен сені туып. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 18, 19, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 1, 10, 2. 10 10 7 10 10 8 8 10 10 9 あれ反則やろ、松本君。 10 10 10 10 10 10 10 10 10. Берік. Не болды? Ана көрші қатын сенің трусиіңді әкеп тастады ғой. Жел болып ұшып, соның үйіне кіріп кетіп. Е, кеше жаман жел болды, торнадо болды ғой. Фу. Иә, жел болды ғой. Бірақ саған сұрақ. Сенің трусиің екенін ол қаяқтан біледі? Ұсталдың ба? Иә. Болды, ашулысың ғой. Қызың тастап кетті ме? Жүріп тастап кетсе мейлі еді, жүрмей тастап кетті ғой. Ей, қасына жолатқан да жоқ қой, мінезі бір асау аттар сияқты. Хей, қыздың фигурасын атқа теңейтін сияқты еді, сен мінезін теңедің ғой, брат ала. Жігіт отшивать ететін жарыс болса, ана қыз бірінші орын алады. Е, енді қыз деген солай болу керек қой, жұмбақ болу керек. Е, бірден көне салатын қызды қайдан көрдің? Вокзалдан. Иә, мен маспын бүгін, сыра ішкем. Тағы ішем, есімді жиғасың да. Ешкім төзбес дәл мұндай қинасыңа. Қинау сенің мамандығың, қара маған. Результаты осындай, ризасың ба? Сәлем, біз Танысы ғой. Мен танымайтын адаммен таныспаймын. Е, мен саған танысам, танысайық деп айтамын, танымаған танысайық деп тұрған жоқ па? Қазақтың қалай түсініксің? Танымайтын болғанда танысайық деп тұрған жоқ па саған? Жарайды, танысайық. Е, таныспаймын, вот кетші.